Біздегі мамандандырылған экспоның тақырыбы жасыл технология. Бұл тұрғыда атымызға затымыз сай болса құба-құп ет. Яғни астаналық жұрт көмір станциясынан гөрі жел генераторын көбірек қолдануы қажет болатын. Дегенмен деңгейіміз төмен деп ұнжырғамыз түсіруге келмес. Көңілге жағар жақсы істер басталып келеді. Солардың біріне осы аптада куә болдық. Жасыл құрылыста LEED дейтін жүйе бар. Оның экологиялық тазалық жағынан талабы күштілеу. Міне сол күшті талаптың негізінде Астанада алғашқы жоба бой көтерді. Жасыл квартал тұрғын үй кешенінде тұрудың өзі бір ғанибет. Оған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев көз жеткізді. Президентке Қазақтелеком, Қазпошта акционерлік қоғамдарының жаңа қызмет түрлері, нақты айтқанда электронды кассир, гибридті банкоматтар, цифрлы кеңсе, дрондар және пост.кз мүмкіндіктері таныстырылды. Астана жоғары деңгейдегі қонақ үй кешенімен толықты. Экспо 2017 халықаралық көрмесі қарсаңында елорда тұрғындарына тағы бір сыйлық жасалды. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев 5 жұлдызды алғашқы халықаралық премиум класстағы Ритц-Карлтон қонақ үйінің ашылу рәсіміне қатысты. Отель Талан Тауэрс көп функционалды кешенінің ғимаратында орналасқан. Оның жалпы аумағы 120 мың шаршы метр. Кешенде Талан Тауэрс офисіз, Ритц-Карлтон қонақ үйі, спа мен бизнес орталығы және Эмпориум сауда галереясы орналасты. Нұрсұлтан Назарбаев астаналықтарды, инвесторларды және құрылысқа қатысқан барлық азаматтарды қонақ үйдің ашылуымен құттықтады. Айта кету керек, ғимараттың құрылысына отандық компаниялар қатысты. Енді онда ең жоғары деңгейдегі іс-шараларды өткізіп, жоғары мәртебелі меймандарды қабылдауға болады. Это самая топовая в мире гостиница Ритц-Карлтон. И это очень большие инвестиции в город. Почти 450 миллионов долларов. Гостиница самого высокого класса. Строился за короткий период. То есть сегодня Казахстан, Астана, обладает высшей ступенью гостиничного бизнеса в нашей стране. И компании, которые строил, наши бизнесмены, постарались сделать большой, замечательный подарок столице и нашей стране. Здесь, во-первых, мощный бизнес-центр, мощный торговый центр, гостиница высокого класса самого, рестораны самые топовые, которые можно себе представить даже. Любого уровня гостей, руководителей государств мы можем здесь принимать. Балрум, вмещающий тысячи человек, можно проводить любые мероприятия масштаба мирового, республиканского и так далее. Я поздравляю с вводом этой гостиницы в нашем городе и благодарю тех, кто построил, кто инвестировал в эту гостиницу, в нашу столицу. И желаю всего самого доброго, поздравляю всех астанчан с этим замечательным приобретением столицы.